Шәріп құрметті достар, бүгінгі міне Шәріпбек ағаның туған күні үлкен мерейтой мерекесімен қатар кітаптың ашылу презентациясы соңғы кездер тойы құтты болсын. Сол тойға келген қадамдарыңызға күлкісі деп бір ағамыздың құрметіне қошемет жасап қояйық. Нұреттен ағамызбен Шәмші ағамыздан бата сұрасын. Әкістер мен екен. Құрметті мүсілі жамағар айналайындар, өкелген қонақтар, Лашар, әуез, бірінші бастан бастап біз мектепте төмен әрекеттерінде бағасқа Лашарден бар, бірге келіпкен осы уақытқа дейін. Бұл талай жерлерде жұмыс жасады, қаз патриотлайызда жұмыс жасады, қаз соқпыратты істеді, министерсіліңді істеді соңғы кездері осы наркозда бала тәрбиелеуді көрсетуде. Ал енді мына балдарына келіне жерде абай, жобаналды абай, одан кейін абай, керемет аттар. Біз ондай атты қойып білеміз. Кейде байқасам, бұл кішкентайынан жас кезінен бұл соны мына несі білімділігі, ұстамдылығы, түсінігі мол екендігі сол көзден барып келетін. Онда бір кішкентай кітапша болатын. Онда біздің терминалдың балдарының ағайын туыстарының жолдастарының бар өмір бәрі кішкентай кітапшада. Ол көрсетпей, ол аяқтеген дүние, ол музейде болуы. Міне осындай жолдастар бүгін міне сау кезде дейін аялдай. Ол әркім қолдан келе бермей сау кезде деген ол еңбекпен істеніп беріп, мысалы мен бәйбішемді шәкелдер төрт-бес кітап жазғызылды. Ол үшінің кітабы оқулықтар, мектепте оқыған кітаптар болды. Енді шәкелдерді мектепте оқылатын шығар, білмеймін ұжағым. Бірақ үйде музей сияқты институттан да сияқты отыратын бір шығарма болу керек меніңше. Сондықтан бүгінгі шығарма құтты болсын айналайын. Сол кезде тойым. Міне жерде ағайындарды, балдарды, кезіндерді таныстырғансың. Алла ұзағынан берсін, сенің жолыңда болсын, осындай мәселеті жазылды. 80-ге жақындап та қалдыңа өзі байқайды. Әдебиетте болған жақсы юбилейіне Алла тағала кездестіруге нәсіп етсін. Отбасымыз аман болсын, еліміз кеш болсын, жақсылыққа қуанышты кездестіруге Алла нәсіп етсін. Ал той құтты болсын, кітап оңды болсын, ісіміз жақсы болсын. Амин. Ал құрметті сұрақтар деп бір ерекше қазақтың жақсы жағдаймен кездесіп отырмыстар болмаса барлықтарыңызға айтатын мына жақсы жағдайлар дәл болса жақсы болсын. Өте жастар сөйтіп мына жаңағы үлкен мұрасын айтып кетіп қой айтатын нәрсе көп яғни бірақ уақытқа есеп қою сондықтан да балалар аялдай бір бала тұратын ілгері бар ата-аналар деген сияқты сендерде ата-аналарынан ілгері тұрған бол бұл кісілерге асып кетіңдер осы келешек осы сендердің өмірі шүгірлеріңді сүйе берсін бізге одан артық ештеңе керек жоқ рахмет байлығына алланың нұржау сұрастарыңыз ашық болып елімізге тіршіліктер осындай қысыршылыққа басымыз қосыла берсін дастархан тек қана жақсылыққа жайылсын барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Әумин. Қайтыңыз терсе құлағынан шығасын. Ағамыздың елін ашқанға жақсы болады. Қошемет көрсетіп қойын ағай. Қошемет көрсетіп қойын. Бәрекелі. Рахмет. Сұтымдай. Замартин Мученко қойын. Бір құдірет бізден бірге жолтайды. Бізден бірде түсінбеміз сол қайғы. Туа салып таудай бақыт күтеміз. Ал шынында бақыт үлкен болмайды. Лүпірдеген тамырындай жекенім, жеке садақ, жеке тәуірік жеке мұң. Үлгірмейміз түсініп деп айтап та, кейбір сәттің
нағыз бақыт дегенмін деп асқар талай біздің үлкен ақын ағамыз қадыр ағамыз айтпақшы, өмірдің өзі мынау 80-ге тақаған шағында өзінің мерейтойымен қоса ағайынды бір көз түгел болғанда жинап мынау кітаптың тұсаукесерін жасап жатқан осы біздің бүгінгі тойымыз, осы отырымыз, осы тойымыздың өзі бір бақыт деп есептейміз. Сондықтан ағайын, құрметті ағайындар, келесі кезекте сценарий бойынша Шәріпбек ағамыз қазір микрофонды маған ұсын, осы асығып отырған ағайындар бар, солардың алдында мына кітаптың тұсаукесерін өткізіп алсақ деген сценарий бар еді. Сондықтан микрофонды қайтадан ағамызға ұсынсақ. Заманымыздың алдына қарай қазір кітап шыққан кітапты тұсаукесері жасап жақсы қоямыз дедік. Сондықтан соны жасау үшін осы жерде ортаға жаңа айтып кеттім ғой, менің ең үлкен келді ал осыға шейін қайын шығарып келдім көп біре отырған балташ. Қолдары балташ ол мен шәріпбек болсам оның қалына шәріпбек бар. Екеуміз оның олай барып себебі бар, екеуміз жақын болды. Шешелеріміз мақсаты бар ғой, түсі біреуі ұйықтап біреуі үйге барып баланы емдейді. Сол кезде бір анамыз екеумізді екі бауырына басып енді керек. Содан қалған көп дүниелердің кісілер соны айтып қоймайды. Сондықтан қазір орайы келіп тұр, сол балтас келініне ретін жасап осы мынау менің. Басқа да мазасы кітаптар болды ғой, бірақ ең үлкен кітап өзі беретін кітап, маңызды кітап, тарихи кітап жазылған мағлұматтар болды. Сондықтан осы жерде мына балташ келінді ортаға шақырып отыр. Жақсы пәрештенің кіндігі кескен, ересек баланың тұсауын кескен, үлкен кісілердің шашын алған әкемнің ұстазы екен болды. Ұстазы мен қасымды жазып формасында білмейтін шығар. Міне ұстара екі ұстара мынанда болатын ұстара баяғы заманда Өзіңіздің шашыңызды алды ма осы менен? Алды, қалай рет алды осы. Осы ұстара менен анау сауын кесу үшін осыны қолына беріп мен анау енді осыған бата бересің. Құсқанатты ғұмырым. Өсіп өліп жүзге жеттім. Амин. Дендері сау болсын. Достардың бәрі ұрпақтарға жалғаса берсін. Өмірлері ұзақ болсын, басқа айтарым жоқ. Мынау шәкірдің 80-ге жақындап қалыпсыз, 80-ге жетіп жүрегеніңіз. Мынау қайшылдық өзіңіз айтқандай өміріңізде жинаған мынау кітабыңыз шығыпты, құтты болсын. Мынау тұсаукесері мынау денсаулығыңыз мықты болсын, ортамызда мына бала шағаңыздың бақытына жүрегеніңіз, деніңіз сау.
Мақтап отырсыз, жүз жасаңыз.